Түркістан облысы полиция департаментінің криминалдық полиция басқармасы отырар аудандық полиция бөлімі қызметкерлерімен бірлесіп стоп ойын жедел профилактикалық іс-шара аясында заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру дерегін анықтады. Полиция департаментіне Шәуілдір ауылындағы екі қабатты ғимаратының бірінде белгісіз тұлғалар электронды құмар ойындары бар ойын залын ұйымдастырғаны туралы ақпарат келіп түскен. Жедел іздестіру шаралары барысында ғимараттың бірінші қабатында орналасқан ойын мекемесінен бірнеше келушілерді таптық, сондай-ақ ойын залының операторы қызылордалық жас қызды ұстадық, айғақты зат ретінде 5 компьютер, принтер, сканер және 20 000 теңгеге жуық ақша тәркіленді. Аталған жайт 307-ші бап заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру бойынша тіркелді. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде, сараптама тағайындалды, оқиғаның мән-жайы анықталуда.